Аға, сонда сіз Қарыш шайқасының алдында бүкіл өмірлеріңізді есіңізге түсірдіңіз ғой. Сонда ұлы тұлғаларды есіңізге түсіргенде сіз соған қалай сендіңіз? Мен сенген амалсыздан сендім. Оның себебі мен енді құпиямды айтайын, бәр жұмыс біткеннен кейін мен зерттеуші жолымен, зерттеуші тәртібімен бұлай енді өз-өзіме енді бұлай мені жетектейтін адамдарға айттым. Мен зерттеушімін. Мен зерттеуді біттім. Аяғында мен бұл өмірден бас тартам. Мен батпайым. Ол аттарды өзіме қосуға. Сол жерден мінекей. Бәр қағазға оны салдырдым. Құпия жерге салып қойдым, бірақ іздегенде тез қолға түсетін. Сөйтіп, мен қолымды жуып, шалқайып, өз жолымен кеттім. Өз-өзіме өте риза болып. Лермонтовты есіңізге түсірген кезде бір қызық оқиға болды деп айтып едіңіз ғой? Сонда. Мен сонда 81 жылда Киевке барып, о жерде курс, сол электронды аштың қасында курс повышения квалификации дейді. Жұмыс бабымен. Жұмыс бабымен, электронщик, компьютерщиктің бабымен. Соны бітіріп, оралып бара жатырмын Алматыға. Самолет Киев, Минводы, Алматы дейді. Сонда самолет сол Минводыда тоқтағанда біз шықтық жарайды самолеттен. Олар заправка жасады, суын, бәрін тамағын самолетке тиеді. Самолетке мініп отырмыз, 10 минут самолет көтерілмейді. Жарты сағат болды самолет көтерілмейді. 1 сағат болды, самолет тұр қозғалмайды. Кейін ақырындап нені сөндіретін болды, светті. Проводница кіріп шығып айтты бізге, не келе жатыр? Бұлттар. Өзі көріп тұрмыз, найзаға, ана жағын гүрс етеді, мына жақтан гүрс етеді. Самолет көтерілу шамасы уақыт жоқ. Оны біз айтам, бізді шығарыңыз сонда. Жоқ дейді, аэропорт бар жұмысын істеді дейді бізге. Одан түсу шама жоқ, штраф керек қой. Сөйген енді балалар жылайтын болды. Не жоқ, ауа жоқ. Вентилятор жұмыс істемейді. Проводник айтады, біз қазір бәр светті жағып, вентиляторды қоссақ, самолеттің аккумуляторлары генераторда жіберуге қуаты жетпей қалады. Оны біз жерде қаламыз. Түнеп қаламыз. Ал моторлар жұмыс істегенде бәрді генераторда ток жібереді. Сол токпен сразу біз вентиляторды да қосамыз, кондиционерді де қосамыз, светтер болады. Ал қазір шыдаңдар мынау бітсін, мынау жазағалар. Сөйтсе, сөздеген балалар жылайтын болды. Көп балалар сонда Киевтен, Минводадан көбісі. Минводда көп адамдар. Сонда мінді соған самолетке. Енді отпустан бара жатқан. Қыркүйек айы, бас қыркүйек. Сонда кішкентай балалар. Енді мектепке балалар енді әлді қашан әке-шешелер уже қалада ғой, абылар. Сәбилер. Сәбилер. Сөздеген қызық. Найзаға жарық жөкетеді, қасындағы отырған адам көрсетті, анау машук, анау тау машук дейді. Сол машуктың несінде қасында Лермонтовтың несі моласы тұр дейді. Сөлде сол қайтыс болған. Қарасам, сол машукка найзағайлар тіпті пулеметпен де ұрғанда ұрып жатыр. Тарс етеді, жарылып. Қасында Теміртау, Жылантау тұр машуктың, қызық. Солай айтылады. Теміртау мен Жылантау. Сол Лермонтов сол жерде мерт болған да өлі? Мерт болған. Сонда қазақтардың жерлері екен, бұрынғы қазақтың тұратын жерлері. Қасадан мен шықтым, түсіндім. Сөздеген одан да қызық болды. Балалар жиналып, сөздеген еңбек кеп, менің отырған жеріме, креслома келіп, бәрді жиналды.
үйге нағыз кішкентай еңбектеп келіп сол кресінің несін ұсталып былай көтеріп дәп маған қарап аңырап жылап тұр. Еңіреп. Азынап тіпті. Мен не болды? Ана жерде Лермонтовтың несі тұр. Мынау Лермонтовтың келген қаласы, мені болды. Демалысқа, өлімге келген екен. Енді мынау балалар анау неге барып аналарға неге менің қасыма неге бір топ балалар, бір 10 жақта балалар келіп жинап тұр. Мені қоршап алып еңіреп жылап тұр. Сонда олар сұрап тұр екен. Бұл өмірді сен енді оған сен, ол сенің өмірің. Мен жоқ, мен енді ант бердім ғой, бас тарттым десем, одан да жамана еңіреп тұр. Енді вообще свет болмай қалды, әбден уже тіпті әрең. Сіз сонда бұрынғы өмірлеріңізден бас тартқан кезде сондай апат болды? Апат. Мен жарайды дедім емес, балалар үшін жарайды. Мен осы өмірге енді жарайды, мен елі болайын жарайды. Деп едім. Іштей. Әсіресе мен әлі батпай отырмын. Сонда бір жер найзайға ұрғанда, біздің қасымызда ұрып, сонда кабель жанды. Кабель, электрический кабель, силовой кабель. Сол бүтін шашырап нелері, шоқтары. Пұтырлап жанып тұр. Сонда проводник айтып. Енді қазір мынау аэродромның жолды көрсететін лампалар сөнсе, онда біз ешқашан көтерілмейміз. Самолет көруге жоқ қой, пилот. Қай жер жолдың қалай несінде, аэродромның несінде дорожкасын. Оны қоршаған галогенді лампалар, жақсы қатты жарық шығаратын. Оның тәп ортасынан өту керек көтерілуге. Шетке бұрса кетті самолет онда, ақтарылып. Сонда мен айттым, жарайды. Тәңір сен мен кешір. Мен түсініп тұрмын. Жарайды, мен осы өмірге ие болғанымда рас. Жарайды. Бір мезгілден кейін келіп проводник жүріп келді. Нелердің белбеулерінде тағыңдар. Балаларыңды қолдарыңа алдыңдар. Дайындырыңдар. Әуеде коридор ашылды дейді. Тәп Алматыға дейді. Ол білмейді не айтып тұрған. Тәп Алматыға қазір осы жерде кішкентай коридор ашылды, бізді аэропорт шығарып тұр дейді. Аэропорт рұқсат беріп тұр дейді. Сөйтіп лампаларды аэродромның дүниесін жақты, анау летчик моторын жақты, от алды. И біз көтеріліп, бірнеше 3-4 метр мыңға көтерілгеннен кейін светті шықты, кондиционерді жұмыс істеді. Бәрінің көңілі де көтерілді. И мұнан бәрді ұмытып кетті. Жалғыз мен ұмытқан жоқпын. Деген қасымдағы адам маған жалт қарады бұлай. Жалт қарады. Үңіліп қарады. Не болды дегендей. Сөйтіп мені сонда сол аманаттарды, кішкентай аманаттарды, ішінде қазақтың балалары көп. Арқасында мені көндірді. Ғарыш кеңістігі мені көндірді. Деген Лермонтовты енді жақтағаннан кейін енді басқаларды қайтып бас тартам, басқаларын да көндірді.